Астанадағы Дәулет спорт кешенінде күрес түрлерінен Қазақстан кубогы сарапқа салынды. Биыл алғаш рет командалық есепте ел кубогы жолындағы бәсекелер өтуде. 14 облыс пен 2 команданың намысын қорған балуандар 4 топқа бөлініп сынға түсуде. Әр топтан үздік шыққан командалар жартылай финалда кездеседі. Алдымен ел кубогын грек-рим күресінің балуандары сарапқа салды. Бұл бәсекеде қарсыластарының барлығын айқын басымдылықпен ұтқан Алматы облысының командасы бас жүлдеге ие болды. Олар финалда 5-3 есебімен Алматы қаласының спортшыларын тебік тұрды. Ал қола жүлде астаналықтардың еншісінде. Олар үшінші орын үшін өткен белдесуде шымкенттіктерден басым түсті.